16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жәннәт аналардың табаны астында деген сөзді білмейтін адам жоқ. Бірақ көп жағдайда бұл сөздің мағынасын терең ойлана бермейміз. Ата-анамызға қандай жақсылық жасап жүрміз? Қартайған шағында оларға кейіс білдіруге болмайтынын білеміз бе? Біз мұнда аналарымыз бен әкелерімізді құрметтеудің әдептері жайында айтып өтеміз. Қазақта сөз бар ғой. Әке шешең жынды болса байлақпақ дейді. Одан кейінгі мына өзіміздің қазақ халқымызда өзіміздің қазақ даналы мақал мәтелдеріміз бар. Ол жа не дейді? Әке асқартау дейді. Шеше ана бұлақ дейді. Бала жағасында құрақ дейді. Міне бұл үшеуін тау, бұлақ, құрақ бұл үшеуі де бір-бірінсіз өмір сүре алмайды. Ал құрақ тау мен бұлақ болмаса, ол жағағы сусындап өсіп өне алмайды. Сол үшін бұл исламда дінімізде біздің барлық Аллада құлшылық жасағаннан кейін екінші орында ата-ананы құрметтеу. Жаңағы Меккеге айтады ғой, анаңды шүрет арқалап апарып алып келсең де, ананың бір толғағының қарызынан құтыламайды екенсің. Алланың әмірі. Асыл дініміз ата-ананың мәртебесін ең жоғары дәрежеге көтерді. Алла Тағалаға иман келтіргеннен кейінгі екінші орында ата-анаға құрмет мәселесі тұрады. Қасиетті Құранда Аллаға құлшылық қылыңдар, құлшылықтарыңды оған еш нәрсені ортақ етпеңдер. Әрі ата-анаға жақсылық істеңдер деп бұйырған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде Алла Тағала ата-ананы құрметтемеуді харам етті дейді. Осы жерде қарасаңыз, ата-ананы құрметтемеу ол адамға жаңағы бір жиіркенішті нәрсе екен. Одан кейін мәселен Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір күні сахабаларға қарап айтады екен: сендерге күнәлардың ең үлкенін айтайын ба? Сонда я Расулла айтыңыз дейді. Сонда не дейді? Аллаға серік қосу. Одан кейін ата-ананы құрметтемеу. Бұл осы жерде осы тұрғыда қарасаңыз, ата-ананы құрметтемеу дегенде ол кісілерді ренжіту, ол кісілерге жаңа сыпайы сөйлемеу, олардың ата-ананың мен саған разы емеспін деген сөзі шарт емес, оның көңіліне алуының өзі сол адамға жеткілікті болып саналады. Шамамыз келгенше ата-анамызды бар болса құрметтейік. Егер қайтыс болып кеткен болса, ол кісілердің артынан дұға жасайық. Ол мен жаңа хадисте де келгендей, ол мен қатарлас, яғни достарын құрметтейік. Ұрпақ борышы. Ұрпақтың ең басты борышы ата-анасы көз алдында қартайса оларды тамақтандыру, киімге мұқтаж болса, жағдайы жеткенше киіндіріп, қамқорлығын алуы міндет. Әке-шешеміз шақырған кезде жандарынан табылу керек. Бір нәрсені бұйырса, бұйрықтарын бұл жұтпай орындау қажет. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға бір сахаба келіп: «Я Расулулла, менің бір қарт анам бар» дейді. «Мен оның тамағын өз қолыммен беремін» дейді. «Және дәретін өзім жасаймын» дейді. «Осы істерім арқылы кей кезде мен оны баратын жеріне арқама салып алып барамын. Осы істерім арқылы мен оның хақысынан құтылдым ба» дегенде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям: «Сен оның жүзден бірінен де құтылған жоқсың, бірақ осы ісің арқылы Аллаһ Тағаланың меріміне бөленетін амалдарды жасап жүрсің» дейді. Ата-анамен сөйлескенде оларға титтей де дауыс көтермей әрқашан кішіпейіл болу керек. Оларды аттарымен шақыруға болмайды. Сондай-ақ олар үшін Алладан кешірім сұрап, жалбарынып дұға қылғанымыз жөн. Өйткені пайғамбарлар да өздерінің ата-аналарына дұға қылған. Расында Аллаһ Тағала разылығы ол ананың разылығы. Өйткені анамызды, әке-шешемізді қанша қадірлей білетін болсақ, Аллаһтың алдында сонша сауапқа ие болады екенбіз. Және де жәннат аналарымыздың аяқ астына деп пайғамбарымыз айтқан. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір кісіге келген кезде: «Я Расулулла, кімге жақсылық жасайын» деген кезде айтқан екен: «Анаң» деген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям 3 мәрте, бір емес 3 мәрте қайталап: «Анаңа, анаңа, анаңа жақсылық жаса» деп айтқан екен. Сосын 4-ші мәрте әкең деп айтқан екен. Мінекей пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ананың дәрежесі сондай жоғары көтерген екен. Шумақтың қақпасы. Ата-ананы құрметтеудің сауабы мен маңыздылығы туралы асыл дінімізде көптеген хадистер бар. Бір деректерде
ата-анасына қызмет еткен адамның өмірі ұзақ және берекелі болады делінген. Жаңағы ана баласын көтерген кезде эмбриология жағынан балада сүйек пайда болған кезде ана өзінің қанынан барлық жаңағы балаға өзінің сүйегінен жаңағы балаға қанынан сүйек береді екен. Сол кезде жаңағы енді қазір дамыған заман, енді дамып жаңағы біліп отыр ғой бұны. Ол кезде міне Құранда айтылып кеткен де бұның бәрі жаңағы үшке бөліп баланың жаңағы іштегі қиыншылығын балаға қай кезде жан берді, міне соның бәрін ауыртпашылықты арқалап түн ұйқысын төрт бөліп бізді өмірге әкелген аналарымызға мың шүкіршілік. Алла тағаламыз жаңағы айтады ғой, кімде кім Алланың разылығын білгісі келсе дейді, оны ата-анаңның жүзіне қарап, мейіріміне қарап біл дейді. Сол үшін бұл Алланың разылығы ата-ананың разылығымен бірдей болай айтқан кезде. Абдулла ибн Амирдан жеткен хадисте пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Алланың разылығы әке-шешенің разылығында, ал қаһары әке-шешенің ашуында деген. Бізде қазіргі қоғамда мұсылманбыз деп жүрген, намазын атқарып жүрген кейбір бауырларымыз бар. Егер ата-анасы намаз оқымаса, оған кәпір деп қарайды, оның тамағын ішпейді, онымен бір дастарханда отырмайды. Жоқ, ол білімнің таяздығы. Өйткені Сахих Бухариде келеді, Абу Бәкір радиаллаху анхудың қызы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Асма радиаллаху анхуға келіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға, менің жахил, менің мүшрик анам бар, ол менімен араласуды қалайды, мен онымен ара қатынасымды үзейін бе, әлде жалғастырайын ба дегенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, ол сенің анаң, онымен ара қатынасымды ешқашан үзбе деген екен. Ата-анасы бар, бірақ ол кісілерге қызмет ете алмайтындар. Мәселен, кімдер? Ол көбінесе әйел кісілер. Әйел кісі жаңағы тұрмыс, жаңағы бойжеткіп тұрмысқа шыққаннан кейін, жаңағы ер кісінің үйіне келін болып түскеннен кейін, оның ішінде жаңағы үйдің жұмысы, асхана деген жұмысы бар, күйеуі, оның ақылары, оның барлығын өтей отырып, өзінің ата-енесін қалай құрметтейтін болса, өзінің ата-анасын құрметтегендей сауап алады екен. Әйел кісінің жалпы әйел кісінің жәннатын Алла тағала үйге қойып қойған. Яғни үйдің тірлігі, бала тәрбиесі, асхана деген жұмысы, өзінің күйеуінің разылығы деген секілді. Біз ол нәрседе ер кісілер әйел кісілермен жарыса алмаймыз. Өйткені ер кісінің жаңағы жұмысын түзге беріп қойған, сырттан беріп қойған. Сол себептен жаңағы шамамыз келгенше не істеуіміз керек? Ата-анамызға, ата-енемізге қызмет жасауымыз керек. Күрестің үлкені. Алла тағала ата-анаға құрмет көрсетуді Алла жолында күресуден де жоғары қойған. Бірде Алла елшісіне бір сахаба келіп, одан әскери жорыққа қатысуға рұқсат сұрайды. Пайғамбарымыз одан: "Сенің ата-анаң тірі ме?" деп сұрады. Әлгі кісі: "Иә" деді. Сонда пайғамбарымыз: "Ендеше бүкіл күш жігеріңді соларды бағуға жұмса" деп бұйырады. Сол сияқты енді екінші ұғым әке деген ұғым бар. Кейбір балиғат жасына жеткен жігіттер әкелерінің сөздерін құлақ қалмай, өзімдікі дұрыс деп өз басын алға тартып кететін жігіттер бар. Және сол сияқты әкесі намаз оқымаса, әкесі исламды біліп тұрып, бірақ Алланың харам еткен ішімдіктерін ішіп жүретін болса, әкесіне қол көтеретін адамдар бар да. Құдай сақтасын ондайдан. Бәрібір қайда барсаң да ол сенің әкең, ол сен оның белінен шықтың. Бәрібір саған ол ақылын айта алады, сен соның ақылын тыңдауға мәжбүрсің. Өйткені Абай атамыздың айтқан сөзі бар: "Әке ұрысса балаға, ол да достық" дейді, "Бала ұрысса әкеге жараса ма" дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі мен Аллах тағаланың біздерге әмір еткен Құраннан алынған сөздерді бізге Абай атамыз сондай даналы өнегелі сөздермен осылай кішкентай екі ауыз сөзімен жеткізіп кеткен екен. Ең жақсы амал. Сахабалардың бірі пайғамбарымызға, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, келіп, ізгі амалдардың ішіндегі ең абзалы қайсы деп сұрайды. Пайғамбарымыз: "Ең абзал амал уақытында оқылған намаз" деді. Әлгі сахаба: "Одан кейін қайсы амал жақсырақ" деді. Сонда пайғамбарымыз: "Одан кейінгі ең абзал нәрсе ата-анаға құрмет" деп жауап берді. Бірінші Аллаға иман келтіру, екінші
Аллаға құлшылық жасау. Екінші орынға сонымен қатар әке шешені, ата-ананы құрметтеу, ата-анаға жақсылық жаса деген. Біз бұл намазымыз, оразамыз, зекетіміз, құрбанымыз барлығы Алла разылығы үшін жасағанмен ата-ананың разылығын алмасақ, бұл құлшылықтардың бәрі бекер екен. Тәрбиелеген ұрпағы бұл дүниеде Құран берік ұстап, аузында Алласы, қолында Құраны болып, елге сыйлы азамат болып, Алланың барлық бұйрықтарын орындаған ұрпақ ақыретте ата-анасына жағағы Құранды жаттап, сондай дұға жасаса, ақыретте ата-анасына тәж кигізеді екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дәуірінен тағы бір мысал, Алқама дейтін бір сахаба бар еді. Оны ұзағынан созып айтып отырудың қажеті жоқ, өйткені бұны көпшілігі біледі. Жан алқамына келіп, «Ла иляха илляллах, Мухаммед расулуллах» деп айтамай жатқан кезде, оның анасын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шақыртқан болатын. Анасын «Разысың ба» деген кезде, «Мен разы емесім» деген кезде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол кісіні жағуды әмір еткен кезде, анасы сонда жұмсақ мейірімділікпен «Разымын, разымын» деп үш қайтара айтып пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жақпауын өтініп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан баласын аман алып қалған болатын. Сол кезінде баласы «Ла иляха илля» анасы разы болған кезде «Ла иляха илляллах, Мухаммед расулуллах» деп дүниеден өткен. Ол сахаба, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қызмет еткен кісі, бірақ анасы разы болмағандықтан сондай сахаба құрметіне ие болса да, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қызмет еткен болса да, ол жан алқамында жалғыз ғана «Ла иляха илляллах, Мухаммед расулуллах» деген сөзді айта алмай тұрған болатын. Өйткені одан анасы разы еместін. Ата-ананың қадірі. Көбіміз әке шешеміздің қадірін дер кезінде біле бермейміз. Өз борышымызды олар дүниеден өткен кезде бірақ түсініп жатамыз. Мәйітті қабірге қойып бетін топырақпен жапқан кезімізде бәрі де кеш болғанын ұғамыз. Алладан кешірім сұрап дұға етуден өзге ол кісілерге жақсылық жасай алмайтынымызды білгенде өзегімізге өрт түседі. Ата-анамыз қайтыс болып кетсе не істейміз? Егер ата-анамыз қайтыс болып кетсе, тек қана біздің амалымыз жаңағы ол кісілердің артынан дұға жасау, Құран бағыштау. Мынау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде бар. Жаңағы үш амал тоқтамайды. Оның біреуісі осының ішінде не дейді? Жаңағы ізгі ұрпақты тәрбиелеп кетсе, ол кісінің артынан жаңағы қайтыс болған кісілердің артынан дұға жасайтын болса, ол кісілерге не болады? Ол кісілерге жаңағы баратыны сол нәрсе ғана. Ибрахим алейхиссаламның дұғасын білеміз. Алла тағала Құран кәрімде айтады: «Раббана ғфирли вали валидайя валил муъминина яума якуму хисаб». Яғни жаңағы Раббымыз бізді кешір, мені кешір, және ата вали валидайя ата-анамды кешір, және бүткіл мұсылмандарды кешір, жаңағы есептен аман алып шық деген мағынада Алла тағаланың жаңағы аяты бізге жаңағы не болады, дәлел болады. Егер адам қайтыс болып артынан ізгі ұрпақ қалдырған болса, әлгі ізгі ұрпақ оның артынан жақсы амалдар істеп артынан дұға ететін болса, осы мінекей салихалы ұрпақ, осы салихалы ұрпақ үшін әке шешесінің амал дәптері жалынды деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып кеткен екен. Сондықтан және де Құран кәрімде «Мен олар қалай өсіріп мәпелеген болса, Аллахым осы әке шешемді өзінің алдына, өзінің мейіріміне, өзінің рахматына Алла көр» деп осып Алла тағаланың біздерімізге үйретіп кеткен осындай кішкентай дұғасын әрдайым айтып жүрсек, бізге сауап болған болса, иншалла ақыретте әке шешемізге бұл сондай нұр болады екен. Алла тағала әрдайым барынша соңғы өзіміз демімізде дейін әке шешеге барынша қызмет етуімізді Алла тағала сондай бойымызға күш қуат беруді баршамызға иншалла нәсіп етсін. Ислам ғалымдары ата-ана о дүниелік болғанда да ұрпақтарының мойнында үш борышы бар деген. Бала өмірде салиқалы мұсылман болуы керек, өйткені ата-ана баланың жақсы болғанын қалайды. Ата-анасының туған туысқандарымен көзін көрген адамдармен жақсы қарым-қатынаста болу керек. Дүниеден өткеннен кейін олардың атынан садақа беріп, жақсылық қылудың сауабы мол.